Халықтан қару-жарақ сатып алу шарасы жалғасуда. Бүгінде 6000-нан артық оқ-дәрімен 260 бірлік түрлі қару тәртіп сақшыларына тапсырылды. Әрбірінің техникалық жағдайларына байланысты өз еркімен өткізген азаматқа 10-нан 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде ақы төленеді. Акция басталғалы 239 солтүстік қазақстандық өз еркілерімен қару-жарақтарын тапсыруға ниет білдірген. Нәтижесінде бүгінде 6000-нан артық оқ-дәрі мен 261 бірлік қару ішкі істер органдарына өткізіліпті. Қару айналымын бақылау мен лицензиялы бөлімшесіне 40 жасар ер азамат Калашников автоматын тапсырды. 1989 жылы шығарылған қарудың кей бөлшектері жетіспейді. Автоматты петропавлдық саяжайдан тауып алыпты. Шатыр ішін ескі заттардан тазарту үстінде белгісіз орамаға тап болған. Арасынан қару шықты. Бірден тосын зат жайында тәртіп сақшыларына хабарласуды жөн санаған. Қазір автомат криминалистика бөлімінде баллистикалық тексерістен өтуде. Мамандар сараптаманың қорытынсы бойынша қаруды жарамды жарамсыздығын анықтайды. Бүгінде аталған факты бойынша барлық материал жинастырылып жатыр. Тапсырылған қарудың түрімен сақталуына ора есіне 10-нан 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде ақысы төленеді. Сондай-ақ өз еркімен жасалған бұндай әрекет әкімшілік және қылмыстық жауапкершіліктен босатады. Жеңсер Мұқанов, облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметінің көмегімен.